қараған жақсы айтты. Мен енді көбекең сияқты Димаш Ахметовпен иықтас қызмет жасағаным жоқ. Бірақ сол Димекеңнің тұсында біраз баспасөзде қызметтер жасап, тілеулес болған азаматтың бірімін. Бірақ мына кітаптың тууына себепкер болған нәрсе біздің қазіргі құрметті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 91-ші жылы өздеріңіз жақсы білесіздер, Бауыржан Момышұлыға өзінің табандылығы менен Мәскеуге барып, батыр Советтер одағының батыры атағын алып берді. Сонда Бақытжан Момышұлының үйінде бір дәмдес болған жағдай бар еді. Бір 6 сағаттай отырған әңгімеде Димекеңнің біраз қасиетінен жүрекке құйылғандай болды. Сол 91 жылдан бастап келген зерттеу, талдау, өзімнің одан бергідедіге барған байыпталғандар, осында қазақтың белгілі мемлекет қайраткерлері, қоғам қайраткерлерінің жазған зерттеулері бар, соларға арқа сүйеп отырып, осындай қасиетті Қонаев деген кітап осы алдарыңызға келіп отыр, осы 105 жылдыққа тарту болды. Мен енді көп сөйлемейін, жалпы Қонаевтың қасиетін ашу, ол мыңдаған жазушының, жүздеген жазушының қолынан келе бермейтін нәрсе екенін ұқтым. Бірақ сол келер ұрпаққа, бүгінгі ұрпаққа, алдағы ғасырларға әйтеуір Қонаевтың қасиеті себеп бола ма деп осы кітап дүниеге келді. Қош алдыңыздар, басқа не айтам. Рахмет сіздерге. Маралтай Райбекұлы бір айтты. Ассалаумағалейкум, ардақты ақсақалдар, қариялар, еліміздің дариялары, осында отырған ажолық даналарымыз. Бүгін осындай бір қарқалазге ғажайып күнге куә болып тұрмыз. Мынау Димаш көкеміздің иманы саламат болсын, жатқан жері жайлы болсын. Артында осындай махаббатқа бөленген халқын қалдырып кетті. Мынау мен бір нәрсе туралы айтқым келеді. Біз оқып білген тарихта, адамзат тарихында бір дәуірде, бір заманда екі бірдей патшаға қорған болған, сенім артқан кісі тұлға ондай болмаған. Сондай кісі әрине мына біздің Аман ағамыз ортамызда отырған. Мынау Димаш ағамызды іздеп бүгін асын өткізудің маңайында жүрген кісілердің тұларының бірі осы Аман ағамыз. Мен сондықтан да ортадағы осы Аман ағамызға арнап бір рух жырын оқығым келеді. Әрине бұл баршамызға арналған жыр деп қабылдаңыздар. Тұлпарға мінген ұлы баланың қарпан мінезді ұлы боламын, жауларым себсер сілтеген сәтте қиылған талай гүлім қарағым, кереңдеп кеткен әжімің деме, бүгінге қарап қажыдым неге, сұңқарлар анау торғайға түсіп естілмей кетті қазыны көлде, бір ғажап рух ғарыштан келіп дұшпан мен бабам алысқан дедік, сүйемдей жерге сүйегін берген арыстар туып намыстан өліп күнеден қалған жыр тегін ұқсақ, ұйқыдан безем күлтігін құсап, келмейді мені мойындағысы өркениеттік ділдегі ансап, нағысын сонау заманда дадан жаулаған жарты ғаламды бабам, толас уақыт тұлға ту керек табанға салса адамды адам болмауы тиіс, мұратым мұңды толағай бір ұл туатын сынды, тарпан жүректі кісі бейнелі кешегі бізді дұғатын сырды, тарпан тұлғалы кісі бейнелі бабалар бүгін түсіме енбейді, солардан қалған жүрек қой мынау жүрегім неге кісімейді, пұшайман халім өртеді мені, қылғобыз кеудем шертеді нені, жал біттіген ет жотама менің оқиғадағыдай ертегідегі ғаламат солай басталып бір сәт, құйғытып кеттім тастарды тұрап, атылдым көкке жай сияқтанып, тағым алтын ай сияқтанып, алапам тасып ақырып төніп, әруағымды шақырып келіп, шығысқа қарай адырда тарттым, жар болса тәңірі ақырын беріп, рахмет қабыл болсын, құтты болсын. Сен сырлы әнге өлеңге
әлкеш деген қазақты. Сендей бек зат қайқайналып келер ме? Алатаудың шынары, Қаратаудың бұлағы, қазағымның тұлғасы, бабалардың тұмары. Менің алтын ғасырым, ұлтымыздың ұланы, кең даланың құланы, болашақты бастаған, келешектің шырағы. Дін Мұхаммед асылым, менің алтын ғасырым, Димаш ата асылым. Алатаудай қабырғалы ұлығым, пайғамбардай ғұмыр кештің тұнығым. Кершіліктің жүрегінде қалыпты, Қаратаудай мұқалмайтын сынығың. Алатаудың шыңары, Қаратаудың бұлғағы, қазағымның тұлғасы, бабалардың тұмары. Менің алтын ғасырым, ұлтымыздың ұланы, кең даланың құланы, болашақты бастаған, келешектің шырағы. Дін Мұхаммед асылым, менің алтын ғасырым, Димаш ата асылым. Деп қалам өткен соңғы ғасырды, сен деп қалам көкті тілген жасымды. Сендей перзент болған емес қазақта, босағадан бірге апарған жасымда. Алатаудың шыңары, Қаратаудың бұлғары, қазағымның тұлғасы, бабалардың тұмары. Менің алтын ғасырым, ұлтымыздың ұланы, кең даланың тұлғаны, болашақты бастаған, Мұхаммед асылым, менің алтын ғасырым, Димаш ата асылым. Алатаудың шыңары, Қаратаудың бұлғағы, қазағымның тұлғасы, бабалардың тұмары. Мұхаммед асылым, менің алтын ғасырым, Димаш ата асылым. Менің алтын ғасырым, Димаш ата асылым.